Project Syndicate басылымында Ұлыбританияның бұрынғы премьер-министрі Гордон Браунның мақаласы жарияланыпты. Мақаласын 1948 жылы Махатма Гандидің аузынан шыққан қанатты сөзбен бастаған Браун елдегі азамат соғысы мен табиғат апаттарының кесірінен уақытында білім ала алмай тағдыр тәлкегіне түскен 30 миллион баланың жағдайына тоқталады. Мұндай тосын оқиғалардың кесірінен жапа шеккен ұлдар мен қыздардың саны күрт көбейіп кетті. Олардың саны тіпті 1945 жылдан бергі жас буынды қоса алғандағыдан да көп. Түрлі кикілжіңдер мен дағдарыстардың кесірінен 70 миллион оқушы білім ала алмай отыр деп жазған Гордон Браунның сөзінше, бұл тығырықтан шығудың жолы бар. Бұл үшін қиын жағдайда қалған балаларға арнап тұрақты қор құру қажеттігі әлдеқашан туындады. Еркін экономикалық қалалар үшін тым көп шоғырланған халық қиындық туғыза алмайды деп жазады Йоханнес Ледер. Шведтің Dagens Nyheter басылымындағы мақаласында ол әлем бойынша қала тұрғындарының саны шамамен 2,5 миллиард адамға жеткенін жазады. Ал Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше бұл сандар 2050 жылға қарай тағы да екі есеге өседі. Ел ішіндегі көші-қон процестерінің қарқыны қатты болатыны соншалық алдағы уақытта жаңа қалалардың құрылысын қолға алуға болады. Бұл қалаларда қоғамда қалыптасқан ескі көзқарасты қайта қарастырып, жаңа заңдарды да сынап көруге болады, дейді экономист Пол Ромер. Бұл ретте мұқтаж жандардың қажеттілігін қайыр садақамен шектемей, еркін қалалар, яғни баспанаға айналар елді мекендер салу керек. Бұл жерлерде олардың қажеттіліктері қанағаттандырылып, адамдар өздерінің жаңа қоғамын құра алады. Ромердің пікірінше, Швецияға жерорта теңізінің жағасындағы Ливия жерінен белгілі бір жер телімі жалға алып қала салуына болады. Бұл аумақтағы қауіпсіздік пен заңдардың сақталуы Швецияға жүктеледі. Әрі мұнда еркін кедендік аумақ жұмыс істейді. Немесе Швеция Балтық теңізі маңындағы өз жерінен шағын бір аумақты бөліп беруіне болады. Бұл аймақта азаматтардың нақты бір санаты үшін баспанаға айналар шаһар бой көтереді. Пол Ромердің бұл ұсынысы отандастарының да көңілінен шықса керек. Енді Америкада нәсілдік ерекшелікке байланысты бірқатар сөздердің қолданыстан шығуы бек мүмкін. ABC News-тың хабарлауынша, ақыш президенті Барак Обама негр және шығыстың тумасы деген сөздерді қолданыстан алып тастайтын федералды заңға қол қойыпты. Бұл заң жобасын Нью-Йорк штатының конгрессмен демократы Грейс Мэнк ұсынған. Бұл құжаттың басты мақсаты азшылықты сипаттайтын терминологияны жетілдіру. Сондай-ақ 1970 жылдың соңынан бері қоғамдық денсаулық сақтау саласындағы сөздерді саяси тұрғыда өңдеу болып саналады. Енді шығыстың тумасы деген термин федералды заңнан алынып тасталды. Түптеп келгенде бұл азаматтардың намысына тиетін сөз. Сондықтан бұдан бас тарту керек. Заң жобасына қол қойылғасын конгрессмен осылай деп мәлімдеді. Мэнк осындай батыл қадамға барған президентке алғысы шексіз екенін ризашылықпен жеткізді. Айта кетелік, Грейс Мэнк ақш конгресіндегі Нью-Йорк мүддесін қорғайтын алғашқы азиат нәсілді америкалық. Ал Independent басылымы ғалымдар ашқан кезекті жаңалық туралы баяндайды. Бұл жолы зерттеушілер көздерінің майын тауысып, жас буынның не себепті қолапайсыз болатынын анықтауға тырысыпты. Осының кесірінен тинейджерлер түрліше болып келеді. Мұны олардың қалыпты даму ырғағына бейімделе алмағанымен байланыстыруға болады деп жазады тілші Иэн Джонстон. Бойы күрт өсіп кеткен адамға өзінің денесін толық игеру үшін біраз уақыт бейімделуіне тура келеді. Осындай өзгеріске ұшыраған жастардың ебедейсіз болатыны да сондықтан. Ал бойының өсуі бір қалыпты деңгейде қалған өзге балаларда мұндай ауытқушылықтар болмайды. Сондықтан олар өздерінің денесін толық игере алады деп жазады автор. Зерттеу кезінде ғалымдар 15 жастағы 88 жеткіншекті тексеріп шығыпты. Бойы қалыпты деңгейдегі балалар өзгелермен салыстырғанда сабырлы болып, барынша епті екендігін көрсеткен. Осыдан кейін ғалымдар адамның аяқ қолы ұзарып өсуі оның жүріс тұрысына да ықпал етеді деген тұжырымға келіпті. Өйткені жасөспірім күрт құбылған денедегі өзгерістерге уақытылы бейімделе алмай қалады екен.